Жоғарғы оқу орнына грантқа түсемін деушілер үшін жағымды жаңалық. Енді бұл мақсатқа қол жеткізу үшін үміткерлерге ұлттық бірыңғай тестілеу шартына сай екі мүмкіндік беріліп отыр. Емтихан тапсыру ережелері төңірегінде толығырақ тілшіміздің бейне материалында баяндалады. Қазіргі таңда облыс бойынша Қостанай және Арқалық қалаларында екі тестілеу орталығы жұмыс істейді. Ұлттық бірыңғай тестілеу электронды форматқа көшіп, жылына бір емес, төрт рет өткізіледі. Сондай-ақ, биылдан бастап тест тапсырушыларға калькуляторды тұрақты түрде пайдалануға рұқсат бар. Наурыз айында болған ұлттық бірыңғай тестілеуде балалар өздерінің қорытындыларын тек қана қорытындыға алмайды, тақырыптық талдауды да бірге алып отырады. Ол дегеніміз не? Ол дегеніміз балаға алдын ала дайындалуға жаңағыдай көмек береді. Қандай тақырыптан ол шамалы дайындығы бар, қандай тақырыпты жақсы біледі, сол сияқты сондай жаңағы жаңашылықтарымыз бар. Одан кейін ол тақырыптарды айта кететін болсақ, ол тек қана бала үшін емес, ол ата-ана үшін де, мұғалім үшін де талдау өте жақсы. Ол жаңағы өзінің білімін қандай сабақтан, мысалы мектепке де ол талдауларды жіберетін боламыз. Қазір енді біз осы 1-2 күн бұрын біздің білім министрінің айтуы бойынша биылғы жылы да балалар негізгі ұлттық бірыңғай тестті жаңа грантқа арыз беру үшін екі рет тапсыратын болып жатыр. Ол мамыр айында және маусым айында. Яғни шілдеге дейін олар екі жаңағы рет ұлттық бірыңғай тестілеу тапсырады. Яғни солардың қайсысы сертификатты жарамды, қайсысының балдары жоғары, сол арқылы олар өздерінің қалаулы жаңағы мамандықтарына тапсыра алады, арыз бере алады. Грантқа түсу үшін енді екі рет тест тапсыру мүмкіндігі беріліп отыр. Мұндай шешім қабылдау кезінде оқушылардың ұсынысын, қызығушылығын назардан тыс қалдырмауға тырыстық. Бәрін ескердік. Бұл шара эмоционалды стресс деңгейін төмендететініне сеніміміз мол, дейді мамандар. Психологиялық тұрғыдан балаға өте қолайлы. И ата-анаға да. Ата-ана енді балаларына мүмкіндік бергенде ол жаңа қуанышты хабар ғой. Грант ұтып алады. Және де биылдан бастап, биылғы жылы 15 мың грант қосымша былтырғы жылға қарағанда 15 мың грант көп беріліп отыр. Яғни ол мүмкіндікті балалар енді жоғалтуға тиіс емес деп ойлаймын. Сынақ барысында тестіленушілердің демалуға мүмкіндігі бар. Олар әр сағат сайын 2-3 минут аралығында көз тұнып тұрады. Барлық сұрақтарға жауап беру үшін 4 сағат беріледі. Ал мүмкіндігі шектеулі жандарға қосымша 40 минут уақыт қарастырылған. Айдын Шайкенов, Бақтияр Жантаев, Қостанай телеарнасы.